Баршаңызға сәлем. Бүгін біз сіздермен бешбармақ қамырын дайындаймыз және дұрыс қатыру жолдарын көрсетемін. Видеоны соңына дейін қарап, арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыз. Ендеше ұнымызды осылай ыдысымызға салып аламыз. Керегімізше содан соң тұзымызды саламыз және жұмыртқамызды саламыз. Содан соң суымызды қосып, аз-аздан қосып, кішкене қаттылау қамыр илеп аламыз. Мастер-класста оқыған жағдайда да дәл осылай үйретеді. Сондықтан видеоның соңына дейін қарап алыңыз. Осылайша аз-аздан құя отырып қатты қамыр илейміз. Егер сіздің бешбармағыңыздың қамыры жақсы шықсын десеңіз, қамырыңызды әбден иін қандырып илеңіз. Сол кезде жайған кезде де жақсы жайылып, жақсы болып езілмей піседі. Осылайша бізде қаттылау қамыр дайын болады. Әбден иін қандырып, ұзағырақ илейміз. Столға қойып илейміз және содан соң тындырып қоямыз. Дайын қамырымызды өзіңіздің қалауыңыз бойынша үлкен болып кетпеу үшін аз-аздан, мысалы 3-ке, 2-ге бөліп жаямыз. Осылайша қамырымызды әбден илеп болғаннан соң, қамырымызды жайған кезде слишком үлкен болып кетпеу үшін осындай кішкентай бөліктерге бөліп аламыз. Осылайша тағы да илеп, қалғанын тындырып қоямыз да біреуін жаяй береміз. Қамырыңыздың иі әбден қанса, сіздің тестіңіз жақсы жайылатын болады. Осылайша қамырымызды жайып аламыз. Содан соң бірнеше бөліктерге бөліп, кептіріп қоямыз. Кептірген кезде қатты қап-қатты болып кеуіп кетпеу керек. Орташа көлемде кептіреміз. Содан соң қамырымызды морозильникке сақтайтын боламыз.
Мінекей осылайша қамырымызды жайып аламыз. Мен жұқа етіп жаямын. Сол кезде тек бір қайнатып аламыз. Сол кезде тез піседі. Мінекей осылайша енді кептіріп қоямыз. Осындай таза жерге қойып, кішкене кептіріп аламыз. Содан соң арнайы доскамызға кезек-кезек араларына салафан төсеп, бірінің үстіне бірін қойып, барлығын жинап шығамыз. Содан соң ең соңында пищевой пленкамен орап, холодильнигімізге, морозильнигімізге салып қоямыз. Қонағыңыз келген уақытта шығарып, сорпамызға сала қойсаңыз, бір қайнағанда дайын болады. Мен бір күн бойын жайып осылай дайындап қоямын. Зато бір жұмысыңыз жеңілдеп тұрады. Егер сізге ұнаған болса, менің YouTube арнама өтіп, видеоларымды бағалап кетулеріңізді сұраймын. Профильде жоғарда тұр. Рахмет көп-көп. Мінекей осы видеода қалай? Міне, бірінен соң бірін салафан қойып, бірінің үстіне бірін қойып жатырмын. Барлығын осы видеоның соңына дейін қарасаңыз, барлығы түсінікті. Рахмет.